вообще Алматыға Дархан Амангелдіұлы деген жігіт барды, осы Түркістан облысын басқарған 3 жылдай. Керемет адам. Сон енді мына Досаевтың кезінде білеміз ғой, Досаевтың қаншалықты жұмыс істейтін миллионерлердің қатарында екенін білеміз. Мемлекеттік қызмет істеп жүріп қалай миллионер болды, оның бәрін қадағалайтын құзырлы орган бар, енді біздің естігеніміз ол. Енді жақсы әкім барды, ол әкім жұмыс жүргізеді. Түркістанды мен сізге айтайын, Шөкеевтің кезінде сол бастап аяқсыз қалған Шөкеевтің істеп кеткен былықтарының бәрі деп айтуға болатын шығар, осы Дархан Амангелдіұлы қалпына келтірді. Бүгінгі мына әкімнің істеп атқан жұмысының бәрін почти 99%-ын сол Дархан Амангелдіұлы бастап беріп кеткен тұғын. Алматыны да қалпына келтіретініне мен сенімдімін. Алматы жүде грязный қала болып кеткен менің ойымша. Талай барамыз, бүкіл балалық шағымыз өтті енді Алматыда 85-тен бері мен. Қандай қала тура қызығасын. Қазір барсаң, қарап қарның ашады. Қандай қала әбіріш жіберді. Енді осыны халық қолдап Түркістанға жасаған сол азамат Алматыға жасап тап-таза қылса қандай керемет болар еді. Халық қолдайды, бар кезде де кім жұмыс істейді, Алла тағала оны бәрін көріп тұрады. Айтқанмен, жасырғанмен, қуат берсін. Алматымызда тап-таза қала болсын. Ол анау осы Түркістан облысына әкім болып келгенде бір інчек бар араласатын. Соның ағасы, соны күйеу баласы екен, туған нағашы ма, жиенім баған. Күйеу баласы жаңа қарындасын ертіп барады ғой бәрі, жаңа жиеніма нағашын берді. Сөйтіп отыр екен, бірден поздравить етіп келсеңдер рахмет депті. Бірақ бірдеңе сұрап келсеңдер бәрі мемлекеттікі, мен ешкімге ештеңе бере алмаймын депті да. Мемлекеттің нәрсесі ол. Мен саған тендер берем, басқа берем деп айтамайым деген екен. Өзінің жақыны айтып отырды оны. Бұл кісі енді ақшаға қызыққан емес, бұл кісі елдің дамуына қызыққан адам. Қазір Алматыға барған әкім, ол 100 жылда бір туатын азамат. Оның адамгершілігі, оның кішіпейілдігі, халықпен араласуы өте жоғары деңгейде. Мен осы Түркістан облысының енді бүкіл кем-кетігін айтып жүрген адам, осы кісінің кезінде 1,5 айтсам айтқан шығармын енді, бірақ жұмысына сүйсінумен өтті қойапшы. Алматымызда керемет болса, осындай тап-таза қала болса, олар рахмет, халық қолдайды, жұмыс істейтін адамды қолдайды. Жасайды ол кісі, уайымдамаңыздар, жасайды. Керемет. Ол істейді, істетеді, талап ете алады. Өйткені қолы таза болғасын, ол талап ете алады. Қолы былғанған адам ол не талап етеді? Сондықтан бұл әкімді біз қолдауымыз керек. Алматыға басына берген бағы деп айтсақ, артық айтпаған болармыз енді. Міне әпшемді Алматыға кетіп баратырмын, Түркістанның тазалығын көріп таңға батырда. Бұл енді бүгінгі күнгі Түркістан қаласының әкімінің де еңбегі бар, бірақ осы іс-әрекеттің бәрін Дархан Амангелдіұлы өзі Шөкеевтің былығы деп айтсақ та болатын шығар енді. Бүкіл бастап аяқсыз қалған сапасыз жұмыстарын, осы жұмыстың бәрін бастап кеткен Дархан Амангелдіұлы. Ол кісі кеткен кезде бәрі ойбай деп қалдық, санымыз тұрып ойпырмай, тағы бір 2 жыл әкім болса екен деп. Енді президентке керек болғасын президент аппаратына кетті. Міне деңгейін, жұмысын бағалады, президентке де рахмет. Қазір Алматы қаласының әкімі болып жатыр. Алматы, қуана беріңдер, қуана беріңдер. Бұндай әкім, ол енді, бұдан кейін келеді, келмейді, вопрос.